Жануарлардың дауыстары. Сиыр мөңірейді. Му, му. Мысық мияулайды. Мяу, мяу. Тышқан шиқылдайды. Шиқ, шиқ. Әтеш шақырады. Кукареку, кукареку. Қой маңырайды. Бе, бе. Балапан шиқылдайды. Пи, пи. Ешкі маңырайды. Ме, ме. Тауық не дейді? Ко, ко, ко. Ал есек не дейді? И, а, и, а. Түйе тауық. Клю, клю. Қаз қаңқылдайды. Га, га, га. Жылқы кісінеді. И, го, го. Ит үреді. Гав, гав, гав. Қарға қарқылдайды. Кар. Үйрек барқылдайды. Кря, кря, кря. Қасқыр ұлиды. Ау! Жолбарыс күркілдейді. Арр.